Түркістан қаласында екі мектеп күрделі жөндеуден өтіп жатыр. Білім ордаларының құрылысы өткен жылға өтпелі болған. Алайда нысандардың оқу жылына маңыздылығы ескеріліп, негізгі жұмыстар биыл аяқталмақ. Қалалық адами әлеуетті дамыту бөлімінің басшысы Оразгүл Қолдасова аталған білім ошақтарында күрделі жөндеу жұмыстарының қандай деңгейде жүріп жатқанын зерделеп шықты. Тақырыпты Жомарт Бегімбет тарқатады. Қазіргі таңда Төлеби атындағы нөмір 19 және Пошанов атындағы нөмір 21-ші жалпы орта мектептері күрделі жөндеуден өткізілуде. Негізі құрылыс жұмыстары келесі жылға өтпелі болғанымен мүмкіндігінше биылғы оқу жылына дейін аяқтау міндеті тұр. Түркістандық оқушылардың игілігі үшін атқарылып жатқан істі бөлім басшысы да басты назар алған. Төлеби атындағы нөмір 19-ші жалпы орта мектеп директоры Алтынбек Мұмбековтің айтуынша, құрылыс жұмыстарына Қазинтел Групп мердігер мекемесі жауапты. Ал нысандағы күрделі жөндеу тамыз айының ортасына дейін аяқталады деп жоспарлануда. Күнделікті бұл жердегі жұмысқа азан сағат 11-де бір, кешкі сағат 6-да бір жұмыстың атқарылғанына қарай біз бақылауда ұстап отырмыз. Себебі алдымызда 42 жақындап қалды. Мінекей тамыз бүгін 1-ші тамыз басталды. Сол мәселемен тағы да қанша жерге келді, қай жерге келді, қай уақытта бітеді деген оймен біздің бүлдіршіндеріміз қаншалықты біткен мектепке қуанышпен орала алады деген оймен бүгін келіп отырмыз. Негізі бұл мектептің күрделі жөндеуіне 160 миллион қаралған. 160 миллион 2023 жылға өтпелі болатын. Дегенмен де көңіл толтыратын нәрсе қазіргі жұмыстың ауқымы 15 августте әр кетсе 20 август тамыз айында барлығын түгел бітіріп беретін жағдайы бар. Сондықтан биылғы бүлдіршіндеріміз бір жылды қосып, бір жасты қосып өздеріне 19-шы Төлеби атындағы жалпы орта мектебіне жаңа мектепке келгендей болып жоғары көңіл күйде өздерінің білімдерін жалғастырады деген үлкен үмітпен күтіп отырмыз. Жалпы 6000 квадрат метр, 6000 квадрат метрдің барлығында да қабырғаларының барлығы жаңартылған, шатыр толығымен ауысқан, сонымен қатар 158 есік ауысқан және қазіргі ең қажетті нәрсе көптеген мектептерде қазір бейне бақылау деп жатырмыз ғой. Осы бейне бақылаудың заманауи қазіргі соңғы бейне бақылаулары қауіпсіздік ережелеріне байланысты, өрт қауіпсіздігіне байланысты бүкіл жаңағы қажетті құралдардың барлығы толығымен орналастырылып жатыр. Тамыздың 20-сына тағы да келіп, осының барлығын біткен жұмысты көреміз деген үлкен үміттеміз. Дегенмен де күнделікті қаншалықты пайыз орындалғанын біз толық қадағалауда ұстап отырмыз. Ал Пошанов атындағы нөмір 21-ші жалпы орта мектеп директоры Руслан Стамқұлов күрделі жөндеу жұмыстары 90%-ға аяқталғанын хабарлады. Ғимараттың бөлмелері мен едендері толықтай жаңарып отыр. Сондай-ақ нысандарда заман талабына сай өрт қаупінің алдын алу, оқушыларға қолайлы жағдай жасау жіті бақылауға алынған. Жаңа оқу жылына санаулы ғана уақыттар қалды. Күнделікті қатты қадағалауда универсал сервис ТОА бұл жерде жұмыс атқарып жатыр. Бұл күрделі жөндеу 23 жылға, 2023 жылға өтпелі болып алынған болатын. Дегенмен де бүгінгі таңда 15 тамыз бен 20 тамыздың арасында барлығын түгел тапсырып беруге жұмыстар атқарылып жатыр. Қазір көріп шықтық. Бітуге толық мүмкіндіктері бар. Күрделі жөндеуге 172 миллион 332 мың бөлінген. Мұның жарсы 50%-ы 22-ші жылы, 50%-ы 2023 жылға қаралған болатын. Дегенмен де осы өтпелі кезеңді күтпей-ақ, биылғы оқу жылында толық беру мүмкіндіктері бар екен, қазір көзіміз жетіп отыр. Кішкене ғана жұмыстар қалған, мұның барлығы. Енді тағы бір қатты қуантарлық жағдай, бізде мынау пожарный гидранттар деп жатамыз ғой. Осы мәселе өте жақсы шешімін тауып отыр. Мына мердігерлердің тарапынан қазір бүгінгі таңда 18-і қойылып отыр пожарный сигнализацияға байланысты. Осы гидранттарды барлығы түгел қойылып, сонымен қатар мынау әрлеу жөндеу жұмыстарынан бөлек полдары ескірген, 2006 жылы берілген мектеп болатын бұл мектеп. Полдарының барлығында линолеум төстеу, кафельдер төстеу жұмыстары жоғары талаппен жұмыс жасалып отқанын көріп отырмыз, сәттілік тілейміз. Бұдан әрі қарай да біз қадағалауда ұстаймыз, толық жұмысқа 100% бітеді деген үмітпен қазір мердігердің сөзіне қарап біз сенімімізді білдіріп отқан жағдайымыз бар. Айта кетейік, күрделі жөндеу тамыз айында аяқталады деп жоспарланған қос білім ордасына қалалық адами әлеуетті дамыту бөлімінде тиісті бақылау қадағалау жұмыстарын жүргізіп, шәкірттердің сапалы білім алуын қамтамасыз етеді. Жомарт Бегімбет, Жансерік Сұлтанбеков, Айғақ телеарнасының жаңалықтар қызметі.